мынау үйленген жігіттерге айтар едік, көбірек дұға жасауды үйрен. Өйткені ойлама, бәрін ақылмен шешем деп ойлама. Алла тағалаға мұқтажбыз. Алла ғой бәрін беретін, дұрыс па? Бәрі айтып, бәрі Алланың қалауымен болады деп. Енді сол Аллаға қолыңды жайып сұрасайшы деген кезінде осы жерде бізде кекілік басталады ғой. Аллаға көбірек дұға қылуымыз керек. Түнгі тахаджудқа тұру керек отбасыңызға. Қараңызшы, үйленбей тұрған жігіттер мына нәрсені жасаса, Алла тағала Құран-ы Кәрімде бізге дұға үйретеді. Роббана хаб лана мин азваджина ва зурриятина құррата аъюн ва джаъална лил муттақина имама. Е Алла, маған көрген кезіңде көз қуанышың болатын, көзіңді тойдыратын, қуантатын жар нәсіп ет, ұрпақ нәсіп ет. Және біздерді сол ұрпақтармен бірге, солармен бірге тақуалардың алды қыл деп сұра дейді. Біз оны қай уақытта жасаймыз? Біз оны 60-тан кейін жасаймыз. Өйткені көп адамдар 60-тан кейін деп жүр ғой. Сол қайырлы қайырлы әйел сұрау керек. Ал үйленгендерге, мына жігіттерге айтарық, бір жігіттер бар, 25-ке келдім, 28-ге келдім, 30-ға келдім, не болды десе, жақсы әйел таппай жүрмін. Сен жақсы әйелге лайық дедің. Екінші жағы, жігіттер ұзақ іздейді, таппай жатыр. Білмеймін қалай, ол қандай таппай жатыр. Ақылы мен размері, білімі, тақуалығы бәрі бір жерде, бұл ойлағандай болу керек, бір стандарт бар ау деймін да. Таппай жүрмін дейді оның. Алланың құдіреті, біз өзімізді қандай екенімізді қалай бағалайтынымызды айтамын да. Сөйтіп тақуасын алғым келеді деп жаңағы іздейді ғой енді жігіттер. Қазір көбісі солай ғой, сіз тақуаңызды іздейді. Ал енді өзімізге қарайық та, өзіміз кімбіз біз? Алла тағала не деп жатыр? Тақуалар тақуаларға лайық деп жатыр ғой. Сол үшін мына жігіттерге өсиет айтар едім. Көп ізде басыңды қатырма. Бір көр, екі көр, сөйлес, дұрысы кеп тұрма. Онда не дейді? Әке шешесін көр. Әке шешесі жақсы ма? Жүзі жылыдан түңілме дейді қазақ. Әке шешесі жақсы ма, онда уақыт өткізбей, онда үйлену керек. Неге? Өйткені бәрібір Алла тағала саған лайығын береді. Сен қандай алдың, сен соған лайықсың. Өйткені Алла тағала Құранда айтып тұр ғой өзі. Әркімге өзі лайығы деп ше. Сол қажеке. Сіздерді отбасы деген үлкен тақырыпта. А? Сіздерді жұп-жұп қылып жараттым деп айтпаймын ба Құранда? Иә, бұл өзі кез келген нәрсе, бұл адам болсын, жануар болсын, біздерді жұппен жаратқан ғой. Көбеюіміз үшін, бірін бірімізге қамқорлық жасауымыз үшін не дейді? Мына сөзді айта кетейік, мына әдемі сөзді еске түсірдің ғой. Алла тағала бұл еркек пен әйел бірін біріне қалай екенін қараңызшы не дейді? Олар бір бірлеріне киім секілді дейді. Олар бірін бірінің киімі дейді. Қара, еркек пен әйел бірін бірінің киімі. Ал киім деген не? Киім адамның айыбын жасырады. Киім адамды суықтан қорғайды. Киім адамды ыстықтан қорғайды. Киім адамды сұлу қылып көрсетеді. Киім адамның абыройын көтереді. Дұрыстығына қарайды. Киім адамның әуретін жауып тұрады. Осыны қарасай не деп жатыр? Осының бәрі бізде болуы шарт. Біз киім бола алмай жатырмыз ғой, біз өзіміз ашып тастап жатырмыз ғой айттың бәрін. А? Біз бірін-бірімізге сол киім секілді болуымыз қажет, қажеке.